Қытай Сауда министрлігінің баянаты қарғанда, Қытайның муавин баш министрі Лео Хэ вә Америка малия министрі Джанет Йеллен әмілетчіл, сәмімі вә ижаби сөхбет өткізген вә макроиқтисади вәзиет вә хәмкарлық тоғырсыда пікір алмаштырған. Ішкі тарап арсыдегі сынлық йығындан кейін илан қылынған баянаты әйтілішчә, ішкі дәулет әмәлдарлары дүния иқтисади әсліге келіватқан бір пайда, Қытай білән Американың алақа вә макроиқтисад сиясының мыслишіне күчәйтіш иңтайын мұхим деп қарған. Америка президенті Джо Байден торда Америка Шарқы-Жануби Азия әлілері итіпақы башықлай иығынаға қатнашты вә сөз қылды. Байден 100 миллион доллар мәбләғ селіп, Шарқы-Жануби Азия әлілері итіпақы білен болған әмкарлықны күчейтішке вәді бәрді. Шинхуа агентлығының хабарыға қарағанда, Қытай ташқы ішкі министрі Ван Йи Қатарының пайтақты Дохада Талибан вәкілләрі білен көрішкен. Талибан құрған вақытлық хөкімет білен Бейджан хөкіметі отырсыдге түнде юғыры дәрежелік алақы болған иғын жарияныда, Ван Йи Қытай Талибанның Афғанистанны мұқымаштырыш вә дөйлетіне қайты құрыш тұрышшанлықыны қолайды деген. Қытайның Ухан шәрді отырғы чыққан коронавирусы білен юқымланғычыланың көбейші сәбәбеден 4 миллион нұпыстық Ләнчжоу шәрі төнігінден башлап тақалғанлықын илан қылды. Шуныңға сасен, жиди әхвал болмаса, шәр ахаллары кейінгі бір ұқтырышқа қадар бір мәзгіл өйлерден чықалмайды. Торонтоға жайлашқан Хэнвис намлық кішілік оқуқ тәшкілаты Шимали Корея мұсабырларыны Канадаға орылаштырыш үшін алайда ярдан беріш программысыны елғы қойды. Игіленіше, бұл сынақ программысыдегі кандидатлы арсыда джинси тәжауызчылық ә джинси зораванлық қауіпі бар аялларының айлы тағабатлары алдың қоғырынғы қойылдыкен. Сынақ программысының елғы қойылышы білен Канада, Корея вә Америкадан қалсыла Шимали Корея мұсапырларыны қобыл қылған үшінші дөлет болып қалы декен. Түркия президенті Рейджеп Тайып Әрдоған вә Әзербайджан президенті Илхам Әлиев Әрменияның шығалетінің азат қылынған Зангиландегі әқлі иқтидарлық езі игілік мектеп районының бірінші қарарлық құрылышыға асас алды. Игіленіше, Әрдоғанның айырпланы Фузули халқара айырдырымыға қонған болып, бұ Әзербайджан шығалеттін азат қылынған ерлерді құрған түнде айырдырым екен. Қытай таратқыларының хабар қылышча, Джейджан өлкісінің Венчжоу шәһәрінде 25-ші октябр түштен кейін егір юк сандығы қочыланған юк машинасы ремонт қылыш жарыянда тұйықсыз партылап кеткен. Шопыр вә асыраш ішчісі қаза қылған.